Сәлеметсіңдер ме балалар? 2 сынып математика пәні 81 сабақ. 5-ке көбейту кестесі тақырыбы. Бүгінгі сабақта сендер санды 5-ке көбейту кестесін құруды және оны қолдануды үйренетін боласыңдар. Келесі сабақты жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басыңдар. Бірінші тапсырма: суретті және үлгіні пайдаланып, өрнектердің мәнін тап. Суретте 9 көк, жасыл, күлгін, сары және қызыл түсті шаршылар берілген. Олардың әрқайсысын 5-5-тен қосып отырған. Үлгі: 5-ті 5 рет қосқанда 5 көбейту 5 болады. Мұнда 5-тен 5 бар деген сөз. Сонда 25-ке тең. 6-ны 5 рет қосамыз, ол 6 көбейту 5 болады. Мұнда 6-дан 5 бар деген сөз. Сонда 30-ға тең. 7-ні 5 рет қосамыз, 7 көбейту 5 болады. Мұнда 7-ден 5 бар деген сөз. Сонда 35-ке тең. 8-ді 5 рет қосамыз, 8 көбейту 5 болады. Мұнда 8-ден 5 бар деген сөз. Сонда 40-қа тең. 9-ды 5 рет қосамыз, 9 көбейту 5. Мұнда 9-дан 5 бар деген сөз. Сонда жауабы 45-ке тең. Екінші тапсырма: санды 5-ке көбейту кестесін жатта және қолдануды үйрен. Есіңе сақта: 5 көбейту 5 тең 25, 6 көбейту 5 тең 30, 7 көбейту 5 тең 35, 8 көбейту 5 тең 40, 9 көбейту 5 тең 45. Ал енді қолдануды үйренеміз. 5 көбейту 6 тең 30. Бұл санды 5-ке көбейту кестесі бойынша. 5 көбейту 6 тең 6 көбейту 5 тең 30. Көбейтудің ауыстырымдылық қасиеті бойынша. Көбейткіштердің орны ауысқанымен көбейтіндінің мәні өзгермейді. 30 бөлінген 5 тең 6 және 30 бөлінген 6 тең 5. Өйткені көбейту мен бөлу өзара кері амалдар. Үшінші тапсырма: санды 5-ке көбейту кестесін пайдаланып, кестелерді толтыр. Балалар, бос орындарға берілген сандарды қоямыз. 5 көбейту 6 тең 30, 5 көбейту 7 тең 35, 5 көбейту 8 тең 40, 5 көбейту 9 тең 45. Ал енді көбейтуге кері амал бөлуді орындаймыз. 25 бөлінген 5 тең 5, 30 бөлінген 5 тең 6, 35 бөлінген 5 тең 7, 40 бөлінген 5 тең 8, 45 бөлінген 5 тең 9. Төртінші тапсырма: мысалдарды шығар. 20 көбейту 5 тең 20-ны 2 ондық деп аламыз. Оны 5-ке көбейтсек 10 ондық. 10 ондығымыз 100-ге тең. 100 бөлінген 5 тең 100-ді 10 ондық деп аламыз. Оны 5-ке бөлсек 2 ондық. 2 ондығымыз 20-ға тең. 40 көбейту 5 тең 40-ды 4 ондық деп аламыз. Оны 5-ке көбейтсек 20 ондық. 20 ондығымыз 200-ге тең. 200 бөлінген 5 тең 200-ді 20 ондық деп аламыз. Оны 5-ке бөлсек 4 ондық. 4 ондығымыз 40-қа тең. 2 килограмм көбейту 5 тең 10 килограмм. 10 литр бөлінген 5 тең 2 литр. 30 минут бөлінген 5 тең 6 минут. 25 центнер бөлінген 5 тең 5 центнер. Бесінші тапсырманың асы 30, 5, 6 және 5, 1, 5 сандарын пайдаланып 3 тура теңдік құр. 6 көбейту 5 тең 30, 5 көбейту 6 тең 30, 30 бөлінген 5 тең 6. Келесі: 5 көбейту 1 тең 5, 1 көбейту 5 тең 5, 5 бөлінген 5 тең 1. Бесінші тапсырманың әсі: кестені толтыр. Бізде бөлгіш пен бөліндінің мәні белгілі. Бөлінгішті анықтауымыз керек. Ол үшін 5-ке 6-ны көбейтеміз. Сонда жауабы 30-ға тең. Келесі: бөлінгіш пен бөліндінің мәні белгілі. Бөлгішті анықтау үшін 35-ті 5-ке бөлеміз.
сонда жауабы 7-ге тең. Келесі бөлінгіш пен бөлгіш белгілі бөліндінің мәнін анықтау керек. Ол үшін 40-ты 5-ке бөлеміз, сонда жауабы 8-ге тең. Келесі бөлгіш пен бөліндінің мәні белгілі бөлінгішті анықтауымыз керек. Ол үшін 9-ға 5-ті көбейтеміз, сонда жауабы 45-ке тең. Балалар, осылай 5-ке көбейту кестесін пайдаланып есептейміз. 6-шы дәптерге қабырғасының ұзындығы 6 сантиметрге тең шаршы сыз. Балалар, дәптерімізге қабырғаларының барлығы 6 сантиметрлік шаршы сызып аламыз. 7-ші тапсырма, өрнектердің мәнін тап. 8 көбейту 5 тең 40, 400 бөлінген 5 тең 400-ді 40 ондық деп аламыз. Оны 5-ке бөлсек 8 ондық, 8 ондығымыз 80-ге тең. 45 бөлінген 5 тең 9, 20 минут көбейту 5 тең 20-ны 2 ондық деп аламыз. Оны 5-ке көбейтсек 10 ондық болады. 10 ондығымыз 100-ге тең. Сонда 100 минут болады. 5 көбейту 5 тең 25. 25 килограмм бөлінген 5 тең 5 килограмм. Осылай өрнектің мәнін табамыз. 8-ші тапсырма, ең кіші 2 таңбалы санға 35-ті қосып, шыққан санды ең үлкен 1 таңбалы санға бөл. Бізде ең кіші 2 таңбалы сан 10. Оған 35-ті қосамыз, 45 шығады. 45-ті ең үлкен 1 таңбалы сан, яғни 9-ға бөлеміз. Сонда 5 шығады. Жауабы шыққан санымыз 5 саны. 9-шы тапсырма. Кел ойнайық. Мәди мен Анар денсаулық сөзіндегі әріптерден сөздер құрастырды. Мәди 3 сөз, ал Анар одан 2 есе артық сөз құрастырды. Анар неше сөз құрастырды? Бірінші шартын құрамыз. Мәди 3 сөз, Анар 2 есе артық белгісіз. Оны анықтау үшін 2 есе болғандықтан көбейтеміз. 3-ке 2-ні көбейтсек 6 болады. Сонда жауабы Анар 6 сөз құрастырды. Ал енді балалар, Мәди мен Анардың құрастырған сөздерін табуға тырыс. Сендер денсаулық сөзіндегі әріптерден сөз құрастырыңдар. Мысалы, ақ, ал, лақ, сен, қал, салық, сау, асыл, саулық, уыз, қан, ау, қас, сан, ақ, ас, қылау, уық, ауыл. Осы сияқты сөздер құрастырсақ болады. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Барлық тапсырмалар сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңдар, видеоның төменгі жағындағы подписаться батырмасын басып, каналыма тіркеліп алыңдар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.